Ерен еңбегімен ерекшеленіп, тындырған тірлігімен таң қалдырған Асанбай Асқаров. Көрнекті қоғам қайраткері ел дамуына сүбелі үлес қосқан. Қазақтың асыл перзентінің туғанына биыл 100 жыл. Мерейтой қарсаңында біз болмысы қайталанбас қайраткер жайлы көбірек ақпар алмаққа Қазақстан Республикасы президент архивіне бас сұқтық. Мұнда 200-ге жоқ ұлт жанашырының жеке тектік қоры бар. Асқаров жайлы да мағлұмат аз емес. Қазақстан Республикасы президентінің архивінде партиялық номенклатуралық қызметкер ретінде Асанбай Асқаровтың жеке ісі сақталған. Ол 708-ші қорда сақталған. Ол жеке қордан бөлек сақталады. Себебі ол өзінің өмірінің қызметінің барысында жасақталған құжаттардың барлығы осы жерге жинақталып отыр. Жеке істе ең негізгі басты мәселе ол жеке жаңағы парақты толтыру қажет. Ол өз қолымен толтырылады және міндетті түрдегі құжаттың бірі ол өз қолымен толтырылатын өмірбаян. Мінекей осы жеке істе 1948 жылдан бастап 1986 жылы ол қызметтен кеткенге дейінгі аралықтағы барлық қызметінің сипатын көрсететін құжаттардың барлығы осы жерде сақталған. Құжаттардың ішінде оның қамауға алынған кездегі туыстарымен, жақындарымен хат алмасуы, отбасылық фотосуреттері мен есімін мәңгілік ке сақтауға қатысы бар құжаттар берілген. Саналы ғұмырын елінің әлеуметтік-экономикалық дамуына арнаған адал іс жаса бабройдың биігіне жеткен Асқаровтың өмір жолы өскелең ұрпаққа өнеге. Қайраткер оңтүстікті өркендетіп, Шымкенттің шырайын ашқан басшы болды. Көп қабатты тұрғын үйлер бой түзеп, одақ көлемінде теңдесі жоқ дендросаябақ салынды. Сол жердегі дендропарктың жанындағы Қазақстан аумағында өздеріңізге белгілі негізі бұрын кеңестік дәуірде зообақтар тек қана екі қалада болатын. Осы Алматы қаласында және Қарағанды қаласында. Сол Асанбай Асқаровтың басшылығының кезінде Шымкент қаласында зоопарк, яғни зообақтың салынып, сол жерде балалар темір жолын салып, халық игілігіне ұсынылды. Асанбай Асқаровтың 100 жылдық мерейтойы туған жері Жамбыл облысында жары мен балаларының қатысуымен өтті. Одан бөлек республика бойынша бірнеше шара ұйымдастырылып отыр. Қазақстан Республикасы президенті архивінің жеке қорындағы сақталған құжаттарының негізінде дайындалған тарихи құжаттық көрменің ашылуы. Яғни біздің бір қызметкеріміз сонда көшпелі көрмені таныстыру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Сонан кейін ол жерде Асанбай Асқаров атындағы жаңа Асанбай Асқаровтың несі бойынша спектакль пьесасы бойынша негізінде құрылған Аққайыңдар деп аталатын спектакльдің қазір қойылымы болып жатыр дәл қазіргі таңда. Одан бөлек Қазақстан Республикасы Орталық мемлекеттік архиві 2 томдық құжаттар жинағын жарыққа шығарды. Айтпақшы, қазан айының 19 мен 21 аралығында халықаралық мамандардың қатысуымен алғаш рет Қазақстан архившілердің конгресі өтеді. Конгресс жұмысындағы талқыланатын басты бағыттардың бірі архив және қоғам тақырыбындағы мәселелер болады. Қазіргі таңда осы халықаралық конгреске Америка Құрама Штаттарынан, Канададан, Түркиядан, Қытайдан, Польшадан және тағы басқа осы 14-тен астам елден қатысуға өздерінің өтініштерін жіберді. Қатысады деп күтілуде қазіргі таңда осылар. Артында өнегелі із қалдырып өзі өмірден өтсе де ерен еңбегі мен қалтқысыз еткен қызметі айналасындағыларға жасаған жақсылықтары мен жылылығы естен кетпейтін жандар бар. Соның бірі Асанбай Асқарұлы Асқаров, ғалымның хаты жақсының аты өлмейді. Таң студия бағдарламасының барлық шарылымын мына жерден көре аласыздар. Арнамызға жазылып лайк басыңыздар.